Лавров мырза, кешіріп қойыңыз, сіз трендте емессіз. Бірнеше маусым бойы сәннен қалмай келген джинсыларды енді сізде гардеробтан мүлдем алып тастаңыз. Kazakhstan Fashion Week-те бұл бой көрсеткен фэшн мамандар қара түсті классикалық луктарды күзбен қыстың сәні ретінде ұсынды. Жаһандық ең қымбат брендтердің таңдаулы топтамалары арасынан қолға түскендерін үстеріне іліп, трендтегі мейкап пен шаш үлгісін жасап бас қосатын сәнқойлардың ашық алаңы бұл жолы әдеттегіден тым бөлек. Сырттан келген меймандар некен саяқ, қит етсе патиден қалмайтын бамонтта көрінбеді. Есесіне бұған дейін фэшн ауылынан атысын аулақ сала жүретіндер көбірек жиналыпты. Тек дизайнерлерден нәрселер сатып аламын, киім деп айта алмаймын. Осыңға дейін бір қазақстандық дизайнердің киімін алып көрген емеспін. Мен өзім стиліме аса көп көңіл бермеймін. Негізінде менің киетін киімдерім бұл костюм, джинсы, тенниска болды. Осындай шараларға барып, енді қазіргі заманға сай қандай киімдер шығылатыр, қандай киім, қандай түс осы жылы сәнде болады дегенді көріп қайтуға болады енді. Это тренд. Бұл көктем жаз маусымының тренді. Бастан аяқ гүлді дүниелерді кию. Өзім де осы ережеге сай киініп келдім. Чувствую теплую погоду. Қазақстан Fashion Week-тің төрінде биыл Насимайо және Антенна брендтерінің тұсауы кесілді. Дегенмен фэшн өндірісінің жілігін шағып, майын ішкен жарқ етіп жарып шыққан топтаманы көре алмадық деп қынжылды. Грузиялық Тикани Беридзе мен Алекс Дженнің айтар ойы да, ұсынған дүниесі де ұқсас. Алдыңғысы қараны қызғылтпен араластырса, соңғысы сарымен үйлестіріпті. Сән апталығының алғашқы күні ауыз толтырып, айтарлық дүниелермен ерекшелене алмағаны өз алдына кештің бас кейіпкерлері де міндеттерін мардымды орындай алмады. Байер Лили Рахтың пайымдауынша, сәнбикелерде құлшыныс байқалмаған. Біздің модельдерге әлі де еңбек ете түсу керек. Шикілік байқалады. Бүгін сылбыр естеріне немқұрайды қарайтын сәнбикелер шықты. Арттарынан бір теуіп дұрыс жұмыс істеңдер деп айтқым келді. Ең басты фэшн пати бірізділігімен есте қалса да, топтамаларға қызығушылық танытқандарға арасы қалың. Шоурумдардағы ине шаншыр орынның болмағаны сөзімізге дәлел. Әдемі Сейфолла, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары.